желтоқсанның үші күні Саяның отбасында қамшыстар дүниеге келді. Актриса аталмыш жаңалғын желіде сүйіншілеген болатын. Баламыздың атын бірлесіп таңдадық. Жарымның қолдауы қатты сезілді, дейді ол. Ересек адамдарымыз ғой. Бұл қадамға саналы түрде келдік. Кәсібім мен мансабыма бала кедергі болады деп ойламаймын. Үйде де отырып қалу ойда жоқ. Белімді тіктей сала жұмысқа кірсемін. Жұрттың сөзіне қарамастан, жарымен қайта татуласқан Әсел Асқарды, әне міне дегенше ұлды болмақ, екінші бала жауапкершілікті күшейтеді екен, бәрі реттеліп жатыр, дейді ол. Бірінші бала деген ол бір ой санамда да болған жоқ, бір қалай айтсам болады. Өзімде бала болдым ғой, 19 жасар қыз, не түсініп жатырмын мен, өзімде бала, балам жаса бірге жылайым, мен өзімді бір қазақ әйелдерінен өзімнің бір керемет дегендей бір артықшылығымды көріп тұрған жоқпын. Менің ғана бір артықшылығым ол мүмкін мен сыннан қорықпаймын. Ал жылдың ең тосын жаңалықтарының бірі 45 жасында ана атанған Тамара Асар болды. Әнші 21 жылдан кейін өмірге Ажар атты қызды дүниеге келді. Тамара неліктен жағдайын айы күні жеткенше жасырған түсіндіріп берді. Мамамдан да жасырдым, соңына дейін жасырдым. Себебі ол кісі үлкен кісі, 80-ге жақындаған. Уайымдайды, уайымдайды, қиналып қалады деп давлениесі бар, содан кейін қан қысымы көтеріліп кетер деп соңына дейін былай үйге адам келсе қашан кетуін тілеп тұрам. Бүгінде екі қыздың анасы актриса Айнұр Ілиясова үшінші сәбиін тағатсыздана тосып жүр. 42-те гендерпати жасаған ол әліге дейін нәрестесінің ол не қыз екен жұртқа жарияламады. Десе де толассыз фотосессия суреттері желіде самсап тұр. Фотосессия жасадым, екі фотосессия болды. Біреуі жаңағы табиғатта, біреуі студияда. Табиғаттағы фотосессия шықты. Инстаграм желісіне салдым. Енді студиядағы фотосессияда фотосессияны желіге шығарам. Келер жылы бэйби бум жасайтын жұлдыздардан Баян Мақсатқызының тұңғышы Айсәуле Бақытбек, блогер Айым Сейтметова, актриса Салтанат Бақаева да бар. Ал ағымдағы жылы атана атанған атақтылардан Кентал, Тәуекел Мүсілім, Тимур Балымбетов, Дарикор мен Дархан бар.